Елімізде азық-түліктің бағасы 1,9 пайызға қымбаттады. Әсіресе қант, қырыққабат, күріш, тауық еті сынды әлеуметтік маңызы бар тауар түрлерінің бағасы өсті. Өйткені аталған өнімдердің елеулі бөлігі сырттан тасымалданады. Алда мерекелі ай келе жатыр. Осыған байланысты нарықтағы делдалдарды жою қажет, әрі азық-түлік өнімдерімен молайту керек, деді отырыста үкімет басшысы. Әсіресе жаңа жыл қарсаңында бағаны ерекше бақылауда ұстауды тапсырды. Бұдан бөлек еліміздің бірқатар өңірінде тұрақтандыру қорына азық-түлік тауарлары сатып алынбаған. Яғни аймақтарда депозиттерде қаражаттың болуына қарамастан бағаны реттеу шаралары тиісті дәрежеде орындалмай отыр. Тұрақтандыру қорларын қалыптастыру бойынша штабтар жұмыстарының жандануы Ақтөбе, Атырау, Қостанай, Солтүстік Қазақстан, Түркістан облыстары мен Астана, Алматы қалаларында байқалады. Ал Ақмола, Қарағанды, Маңғыстау облыстарында соңғы 2 айда тұрақтандыру қорына азық-түлік тауарлары сатып алынбаған.